Сөз бен сөз бағдарламасының 67-ші және 68-ші саны Астанада өтті. Шарада Маңғыстаулық ақын жыраулардың шығармалары орындалды. 4 сағатқа созылған концерттен көрермендер де ерекше әсер алды. Айта кетейік, жыр дария ән мен жыр кеші тәуелсіздік мерекесіне орай ұйымдастырылды. Жұмыр қылыш, кербез, керік, адай сахна шымылдығы осы күйлермен ашылды. Ал маңғыстаулық жас күйшілер шығармаларды нақышына келтіре орындады. Кеште бағдарламаның авторы әрі жүргізушісі Бердіхан Әлмен сөз сөйлеп, мәдени іс-шараның маңызына тоқталды. Ал маңғыстаулық жыршы жеткізген Сейітов сөз бастау жырын орындады. Әрине, бұл жыршылық дейтінің өзі бұрынғы қарттарымыз, бұрынғы бабаларымыз айтып кеткендей, Хан қақпа халық қазына батыр қорған болғанда шешен жеңбер би таразы әнші сәніңдей деген күйші көрігін жарылған таңдайынан жаршы жорған деп үлкен бағасын берген өнер ғой. Халыққа осылай дәріптеп ұлттық өнерімізді сүйту кемшінде қалып атқан кезі бар, бірақ қазір шүкір жалғасын тауып келе жатырған секілді ойымызға. Адамның сөйлеу мәдениеті яғни тіл, яғни тіл. Тіл болғасын жерде, ол тілдің көркейе келіп, шешендік, бейлік сөзге ұласып, оның өлеңге айналып, ол өлең жырға айналып, оның несін жырғылып отырсың дейді, өзекті мәселеге айналуында. Сол тұрғыда біздің дәстүрлі өнеріміз, өз мемлекетіміздің өзекті мәселесі ретінде қолға алынуға тиіс. Кеш үш бөлімнен тұрды: жыр, терме, күй және дәстүрлі ән. Осылайша бас қаланың тұрғындары маңғыстаулық ақын жыраулардың шығармаларымен сусындады. Өнерпаздарға шабыт беріп, қошеметке бөледі. Мәдени шараны тамашалау үшін Маңғыстау, Алматы, Қызылорда, Атырау, Ұлытау және Павлодардан қонақтар да келді. Сонымен қатар сөз бен саз бағдарламасы Ұлы даланың жорығында орын алған Көкмойнақ командасына қолдау білдіру мақсатында Есенғали Раушановтың Көкмойнақтың үйірі шығармасын толық жырлатты. Команда мүшелерін Ақтаудан арнайы алдырып, құрмет көрсетті. Бірінші санынан бастап үзбей көріп келе жатқан көрерменіміз, сондықтан Бердіханымызға қолдау білдіріп, қасынан табылып, осы жобаның ары қарай жалғасуы үшін тілекші болып келіп отырмыз. Енді сөз бен саздың бұдан әрі жалғаса беруін және елорданың ортасында тағы да бірнеше тақырыптық концерттер өткізуін біз тілейміз. Тағы да ең маңызды сол, бүгін Қазақстанның әр түкпірінен, әр жыр мектебінен өкілдері қатысты және оның саны одан да ұлғайып келесі концерттерде бұдан да көлемдірек бола берсін деген тілегіміз бар. Біздің атамыздың жырын, жалпы Маңғыстау өңірінің жырын, жыршыларын дәріптеп жатқан Астана төрінде, елордада дәріптеп жатқанына мың да бір рахмет айтамыз. Енді атамыздың жыры дәл осылай, басқа да Маңғыстау жыршыларының жыры осылай-осылай барлық Маңғыстаудан бөлек Қазақстанның әр жерінде жырлана берсін, дәріптеле берсін дейміз. Маңғыстаудың күйін тек қана маңғыстаулық өнерпаздар емес, еліміздің 6 өңірінен өнерпаздар келіп, 30-дан астам шығарма орындады. Шара соңында Өмірзақ Озғанбаев бата берді. Халқымыз онан сайын қызықтауды, біздің бәрімізге Алла нәсіп еткей. Аман болыңдар бауырларым, баршаңыздың алдарыңыздан ақ күн туыс. Айта кетейік, музыкалық хабардың толық нұсқасы 17-18 желтоқсан күні Маңғыстау телеарнасынан көрсетіледі. Жансай Оразбай, Нұрсұлтан Нұржанов, Дидар.